Бұл қатысушыны ешкім келеді деп күтпеді. Мен де күтпедім. Бірақ ол шыққанда біраз адамды таңғалдыратыны сөзсіз. Олай болса қарсы алайық. Жаңа қатысушы. Жаңа қатысушы. Қошеметпен ортаға келін. Мамия, Санта Лучи. Қош келдіңіз, мен де таңғалдым. Таңғалып тұрмын. Мен жоқ, мен білдім. Сен қақтан білдің? Потому что она сама написала, что ради хайпа шағап, пришла. Шағап, сосын берем сөзді саған. Жарайды. Подожди. Шағап, сен анда қой, сабыр сақта. Қош келдің, Сара. Қош келдің. Көрермендеріміз танитын болар, танымаса тағы да айта кетейік. Бұрынғы біздің Шахаптың үміткері және жұбы болды. Ал бүгінде қатысушы болып келіп отыр, есімі Сара. Ал Сара, өзіңді қысқаша таныстыра кет көрерменге. Жасым 20-да деуге болады, жақында 20-ға толамын. Қазіргі таңда жұмыс істеп жатқан жоқпын, негізгі мамандығым заңгер. Алмас шоқ болады, Сара деп. Заңгер болып мамандықты тәмамдан дегенмен де ол мамандық бойынша жұмыс жасап жатқан жоқсың. Жасың 20-да деп айтсақ болады, себебі туылғаның жақындап қалды. Енді келесі бір сұрақ болсын. Жобаға келген нақты мақсатың болашақ жарыңды жолықтырудан бөлек шындықтың шынына жету деп естідім. Сол туралы айта кетсең, ашып не шындық ол, біз білмей жүрген қандай сыр? Біз білмейтін. Үміткер болып кеме тұрып, біз Шахаппен таныс болғанбыз. Бәрекелді. Таныс болғанбыз. Сіздер кімді алдап жүрсіңдер сонда? Қазір айтайын. Құрметті қатысушылар, ешкім қазір біздің сөзді бөлмесін, біз сосын сұрақ бергенімізді жауап бересіздер. Мейлі Шахапты сөзді бөлме. Сонымен Сара, демек, сіз үміткер болып келгенге дейін Шахаппен таныс болдыңыздар? Иә, таныс болдық. Оны неге айтпадыңыз? Себебі Шахап өз айтпа деп номерін берген де бар. Қазіргі таңда мен кеше негізінде полный ақпаратты көрейін десем, барлығын өшіріп тастаған, прям барлық сообщениені. Но, именно бірінші жолыққан кезде, қалауын басталмай тұрып, мен подружкам Шахап, енді Шахап досын айтпақ қойым мына жерде, ол керек емес. Олжас. Да, история да бар. Олжас болып тұр ғой. Да, архивте история да бар, что до эфира мы были знакомы. И ода, мен негіз білмеген тұм шымды айтсам, шым уже өшіп тастаған, да, прям? Не істей аласың деп. Сара, бірден келісіп алайық, я, айтпай қояйын деген әңгіме болмасын. Ақыры шындықты айтуға бел бұдыңыз. Олжасты неғым кеген жоқ шыны керек. Жоқ, айтайық. Ол да қатысушы болған бізде. Штең етпейді, жасыратын сүйінші. Сөйтіп олар айтады, менде перепискаларда бәрі бар. Сөйтіп сөйлесеміз. Мен атанам рұқсат бермейді. Мүмкін маскамен келем деген сообщениеде бар. Ол айтады, что олай біреу шықты деді ау деймін. Сенде нақты дәлелдер бар. Иә, бар, мен жүріп қалғам. Жарайды, жалғастырайын. Сөйтіп айтады, так, кейін ол мойындамады. Мен негізін бұл эфирде іштеңе демей, баланы намысын таптатпа қойын деп шығып кеткен болатынмын негізінде. Мен кеткен күні Шахап барады ертеңіне. Ол чисто қатысушыларға жібереді. Иә, мен айттым. Шахап, мен айттым. Лучше Шахап негізінде шыны керек ради хайпа бәріне барады деп айтайын. Сара, сөзіңді бөлгеніне ренжіме. Ақыры дәлел бар дедің. Иә. Көрістейік. Да, көрсетіңіздер. Біз бұл жерден датасын көрсеңіздер болады. Енді мен жақынырақ бара қояйын. Сара, сен нақтылап айтшы, сен қай күні келдің? Бұл октябрьде болған. Сәлем, қалың қалай. 23 октябрь, 23 қазан 11-ден 12 кеткен кезде привет дейді Шахап мырза. Сара, как дела? Қалың қалай? Публикация недоступен бір бөле жіберген. Жаль. У нас как бы там я. Это ты удали. Менің сөзім бөлмесеңіздер. Менің сөзімді. Та, ода, авчо. Неге ұйықтамадың? Сен қай күні келдің негізі? Октябрь емес, ноябрьдің 13-іне. Бірақ сен қараша айында келдің. Бұл жазулар қазан айында болған. Яғни бір ай болған.
Неге ұйықтағын келмей жатыр? Бұл жерде ақылдасы болып жатыр. А чё, если я пойду в маске, қалауылым? Чё это? Понятно. Шақап, бұл жерде өшірген, бірақ нақты сөз бар. Қалауылымға келесін бі маған деген. Себебі бізде как будто яд, маске іп барсам бола ма деген. Сосын шақап бірегін нәрсен ұдайлт еткен, понятно дейді. Жарет, түсінікті. Келесі. Таңғы алты жарымға ұйықтамай жасып отыр. Таңғалдым. Так, не слушают. Понятно. Ары қарай. Барлық сөздері шақап өшіріп тастаған. Ауыстырсаңыздар, құрметті біздің. Құдай қаласа, бүгін ауыстырса. Бұл бар мәлімет осы болып тұр. Жоқ, негіз тағы да мен жүрген болады. Жарайды, бөлді мен не түсіндім? Мен оқып тұрым. Шақап өшірілгені анық. Бірінші, 24-ші қазан күні жазылған. Екеу жобаға дейін таныс болғаны белгілі. Және де өз жерде қалауымға шақыру туралы бар, себебі өзімен өзі адам баласы айтпайды ғой. Қалауымға бару біз үшін яд түк деген смайлик. Жақсы, шақаптан сұрай ендеше, бір ай бұрын таныс болғандарын ғасып. Я дұрыс, ол бірінші маған жазды. Привет. Шымкент жазды, мен танымайым қызын. Нет. Жоқ, тоқтар шақап. Біз көргеніміз айтайық, сәлем бірінші сенің атынан болған. Жоқ, білесің. У меня есть, я стори выложу сегодня. Мейлі, жазды, саған, жазды. Ол маған жазды. Я стори выложу, кстати, көрермендер. Течет 30 минут, ол жазса сидит мой инстаграм. 30 минут он выложит всю историю про нее. Можете посмотреть. Маху-маху. Короче, екінші. Он маған жазды привет. Мен айттым привет. Сосын, ты мне нравишься, ты мне нравишься и так далее. Мен айттым, маған кел қалғымды, барғалыма кел. Ол айттым, уят болады. Бізде как-то Шымкетте уят болады. Чо если приди в маске? У нас уже было такое, не знаю, спроси у редакции, можно такое, приди в маске. Бірақ, я думаю, нельзя, все. Потом маған жазды, Алматы келем, можно встретимся в жизни? Я встретился в жизни. Менің кінәм, я встретился. Неге? Мен инстаграм, когда подписался, сыртқа, ну, для внешней мне очень понравилось. Я думаю, она та самая, которую я хочу на ней жениться. Шақсы, шақап түсініп алайық, тақта. Неге бірай бұрын таныс болғаныңды, неге бізге айтпаның? Молодец, еркек мойындады. Не, сейчас покажу тебе, как ты врешь, красиво. Сара. Қазір жаңа қатшы болып келіп отыр. Жаңа қатшының келген мақсаты бірінші өзіне деген адал жар табу, екінші шындықтың шыңына жету дейді. Сол шындықтың шыңы қай жерде екен біз сұрағымыз келді, сөйтсек. Ол шындықтың түпке шақап жақта, шақаппен болған мәселе екен. Шақап айтсаң болады. Қазір бұл сол Алматы жазды, мен қазір Алматы келем. Мені айты, раз, мені өзім жалды, я, давай. Потому что, когда видел ее внешность, маған ұнады, раз ол, ұнады. Келдім, сен подруга твоя была, я как раз позвал Олжаса, что не было такого непонятного, Олжас, иди со мной, это будет некрасиво с моей стороны. Все, Олжас келді, мен, сенің қорбын дос, раз, твоя подруга лучшая, түртеміз, то ортадық кафеда отырдық. Сөйлестік, маған ұнады, мен айттым, егер сен келесің қалауында, бәрі жақсы болады. Мен негіз мен маған сен ұнады. Көреміз, уақыт көрсет, бірақ сен маған ұнайсың. Маған келсен қуанышты болам, себебі сен маған ұнайсың. Ол айтты, мен келе алмайым. Ол көреміз, мен ренжіме, бірақ мен қалауымда останусь, потому что я ищу жену. Я был уже уверен в это, что ты готова жениться или нет. Бір, ек, үш күн, она начала, подожди. Сразу ма айтшы? Сразу ма? Сразу это было? Сразу, подожди. Бір, ек, үш күн, төрт күн былай, WhatsApp сөйлейміз. Сол бір маған үміткер келді. Сол қызғанады. Ну, я ревнюю. Ол не істеймін мен. Если ревнюешь, приходи сама тогда. Ну, я не виноват здесь. Сосын, где-то бір апта маған жазды. Сол маған үйге рұқсат берді. Мен қалауым саған келем. Мен, о, конечно, қуаныштым. Сол мен қателем, что я с ней встретился, ну, общался. Я этого стеснялся. Сол мен айттым, жібердім мен номер, салтанат номер, бір редактор номер жібердім, айттым. Нау номер жаз, айтсай, мен жақап келем, мен Шымкентте қолдым, бұлай айтсай. Бірақ айтпа, сол мен танысық, мен знакомый. Осылай болды. Молодец, мойындады. Подожди, мен жаңа екесі сұрақ саған. Айтпа дедің. Сен инстаграмда бір пост жаздың, қады мен расстались. Бір пост не айттың? Біз жақап, екеуіміз бәрі сценарий болды, хайп үшін встречались. Сен сұрақ, тегіле сұрақ. Мен встречались ради хайпа или серьезно? А ты как думаешь? Вот вопрос тебе задаю, ответь. Чисто ради хайпа. Чисто ради хайпа. Хорошо, спасибо. What's up история сейчас, Крузи? Мен, когда поругались, мен жаздым, когда поругались. Жаным,
Я не готов. Если он узнает, он жаздит, без типа, что потать парочку. Подожди, нам подожди. Немножко негатива надо, да все найдут. Подожди, слушай меня. Послушай, о чем я говорю. Когда мы поругались, я жаздил WhatsApp-то. Я не хочу потерять тебя из-за программы «Калом». Я уже уверен, потому что программа «Калом» мне сказали, когда ты уверен, все. Я был уверен в нее, что я, она точно хочет на ней жениться. Вот все, махсадым келді. Потому что программа «Цель» — это жениться. Вот все, я хочу жениться, нашел свою жену. Да, если ты думаешь, тебе, что это раздражает «Калом», давай выйду, сразу поженюсь. Не надо ждать до Нового года, сразу поженюсь. WhatsApp-то жаздым былай. Жоп бермейді. Хорошо. Екеші күн келдің сен эфирді шықтың. Иначе ругаться ради, я за какой-то видео танцы бросил меня. Сосын маған бір подписчик жіберді. Бір видео. Былай это. Мен қазір былай істейм. Былай істейм. Мен айтып қойдым, уже айтып қойдым. Ба, блин. Сосын қатысы болам. Я, конечно, блин, мне так стало интересно. Она со мной встречалась серьезно или ради хайпа? Сразу видео мен жібердім Сара. Ол рас па, или рас емес па? Мүмкін ол рас емес. Мен шақып сөзің ауызды, мен түсіндіре кетсем, е? Мұны былай дейді, Сарахан, мұқият тыңдасаңыздар. Менің бар кінәм, бұл кісімен жолыққаным, күтіп алғаным. Неге олай жасадым? Себебі мен шыны керек Сараға толықтай көзім жетіп, үйленгім келді. Себебі бағдарламаның мақсаты үйлену. Бірақ мен сыртта жолықпағандықтан, мен Сараны осы жерге шақырғаным біраз. Және менің қателігім жолыққаным дейді. Ары қарай, ешқандай, Сара айтыватқандай, Сара ханым айтыватқандай, мен хайп үшін ештеңе жасаған жоқпын. Себебі Сара маған шынайы ұнады, шынайы сүйіп қалдым. Және ата-анаммен таныстырып, үйленуге жаңа жылға дейін дайын болдым, дейді. Құрметті Шахап, Сара. Мұнда шындықты айтыңыздар. Кім не айтты, кім не істеді? Екеуіңіз тіпті бір-бірлермен шын айтқанда тіштеңе түсінбей отырмын. Тіпті бізде дәлел жетеді негізінде. Ата-анаммен де таныстырдың Шахап, иә? Соның барлығы өтірік пе? Біз сендік. Я вру, хорошо, я может вру. Моя мама взрослый человек, хочешь сказать, она врат? Хочешь, я позову маму? Сенің сценарийіңмен жүрген бе, сонда сенің анаң? Ал. Сонда Шахаптың ата-анасы Шахаптың сценарийімен жүрген бе, қалай сонда? Бұл мамасын айтпаған, мамасын өзі білмейді. Ондай нәрсе мамасын айтпаған, мамасы маған шынайы сөйлесіп жүрді. Мен мамамен сөйлесуден қашып жүрдім, мойындашы, көтермей жүрдім телефон. Потому что маған ұят болды, реально ұят болды. Потому что үлкен адамды мен ешқашан ара қатынасқа тықпаймын. Мен ата-анамды тыққан жоқпын, сол үшін таныстырған жоқпын. Сара, мысалы Шахаптың осын бәрі жасап жүргені хайп үшін дейсің, ә? Конечно, хайп үшін дедің және жалпы мына видеоны бір көрсетіп еске түсірмейік, сосын мен айтамын. Көрейік. Осы видеодан кейін менде бір ауыз сұрағым бар. Жүрегі қазақ деп соғатын Шахаптың көңілге көтерінкі. Себебі демалыс күндердің бірінде барлығы жақындарын жинап, анасының көңілінен шыққан Сарасына жұп болуға ұсыныс жасамақ ойы бар. Ты че тұрасыз? Не тұрасыз, жаным ау. В общем, жан, бұшмай девушка. Гүлжахан апайымыздың көңілін өзінің қарапайымдылығымен бауырап алған қазақ қызының бұл тосын сыйдан хабары жоқ. Өте әдемі, қарапайым, одан кейін біз телефон арқылы сөйлестік, бүгін семьямызбен кездестік. Көгілдір экранның ар жағынан ұнатып, биші жігітімізге үміткер болып келген бұрымдымыз бүгінде оның жұбына айналды. Өткен жоқ, әлі ұзақ уақыт жүреміз деп ойладым, одан кейін осыныз сұрайдың шығар деп ойладым. Я өмірде айырмашылығы бар, өтерде Құштақай Шахап болса, шын өмірде ұрсатын жерде ұрсат, серьезный, ерменесі. Бір-біріне ынтық көзімен қараған екі ғашығымыз әр қарай таза ауада табиғатпен сырласып, ат үстінде серуендеп уақыттарын өткізді. Мынаның барлығы өтірік болды ма? Кім жауап бере алады? Мүмкін бір жауап, сіз Сара жауап бересің. Сон, мен тыңдайым саған. Сара? Мен басынан айтып берсем болама, өтініш түсінікті қылып. Біз эфирге дейін таныс болдық, ә, Шахап? Дұрыс па? Сен шақырдың. Ата-анаңды сен неге тықтың, дұрыс па? Анда ұсыныш жасадың, я даже не знала, да, что такое будет? Я не знала. Потому что Олжас сөйлеуге алып барды, да? Сен айтқан жоқсың, ұсыныс болады, деп. Потом, Шахап, сен ради хайпа білесің бе?
Мен айтып айтамай тұрым, просто эфир болып тұр да. Любой нәрсе барасың ғой сен ради хайпа. Айтсай, айтсай. Сара, Сара, сен бұның бәрін хайп екен білдің, және көндің. Демек, сен де хайп үшін жүрсің. Дұрыс. Олай болса, есімізге тағы бір нәрсені түсірейік, иә? Есімде болса, Шахап, жүзік сыйлап, Сараға, иә? 16 желтоқсан күні менің ата-анаммен танысу болады деді. Сонда ол не мағына, Шахап? Сара, я предложение тебе сделал. Колесо отдал. Сен өзің айтты, моя мама, Боруженко маған позвонила, моя мама с твоей бабушкой разговаривает. Дұрыс ба? Дұрыс. Хорошо. Мен жаңағы жыл айттым, как-то Боружан мырза, жаңағы жыл будет очень интересный хабар болады. 16 желтоқсан күні. Когда мы расстались, мен шықтым айттым, әлі мен сен сүйем, я готов уйти, рады тебя люблю. Кто остановил отношения? Ал енді ладно, если это болса, шым болса, да? Потом неге үміткер күтіп отырсың, қан сен махаббатың? Потому что... Ух, деп отырдың ғой, бетін ашады, где это любой? Неге, неге, неге айтам? Где? Мен редакторымен айттым, мен қазір дайын емес, маған уақыт керек. Сосын бір видео, что когда знал, что играл с моей чувствами, всю мою любовь... Сен оны өзің айтып, сөйтіп айтты. Подожди, слушай мне, всю мою любовь все на балу было. Екінші, мен инстаграм іштіне жазбадым, я қанша маған адамдар сұрады, Сара қандай қыз, жақсы қыз. Көрімдер көреді, я подписчики, жақсы қыз, жақсы қыз. Сен не істейді эфир, инстаграм? Мә, Шахам, андай жігіт ғой, мандай жігіт. Сен эфирде айттың. Эфирде айттың? Сен айттың эфирде. Мен қатысушыларға жібердім Сараның арты деп, ол эфир бар. Жоқ, мен айтпадым. Айттың. Сен айттың эфирде, Шахап. Шахап, сен қатысушыларға да жібергенсің. Мен Сара туралы жаман нәрсе айтпаймын, бірақ қатысушыларға жіберетін нәрсені жібердім. Иә, мен жібердім. Мен сұрадым, ол рас па, рас емес па? Ол нәрсе маған келді. Иә, мен сұрадым, рас па, рас емес па? Она играла с моими чувствами или реально со мной встречалась? Шахап, қойшы, нақты нәрсе айтшы. Нақты айтсам, сен жұспай. Алдың эфирде де аузыңды ашқызбадың. Маған Сара айтам, жұспай хапшен келдің. Жұспай сен или дайын емеспін. Сен қандай өтірік адамдар. Жақсы, түсінікті. Түсінікті. Екеуіңіздің де өтірік басшын ба, өтіріктеріңіз бәшін бұдақтарыңыз бар тыңдадық. Басы енді әрі қарай Сара бізбен бірге болады, е? Қатысушы ретінде. Шындықты ақырындап, ақырындап уақыт өте келе көре жатармыз. Сара, қош келдің. Әрі қарай таныса жатармыз. Е, орныңа жайғаса ғой. Келгеніңе қуаныштымыз. Шағап, қалай қуаныштысың ба? Иә, қуаныштым. Қазір бәрі шындық ашады ғой. Сара да бақытты болуға лайықты деп айта аласың ба? Конечно, бақытты болуға лайық, махаббат. Неге айтып бірақ айтып, шындық ашады. Снег не вечный, он по-любому растает. И когда растает, все будет видно. Я говорю, инстаграм, заходите в мой инстаграм. Просто. Мана, қатысушыларға бірдеңе жібердім деп айттың, ол не? Бізге жіберілмеді. Айтсам болады ма? Иә, айтсай. Айта ғой, Жанара. Бізде былай болды. Сара, қош келдің. Өзіңнің махаббатыңды табуыңа тілектеспіз. Біз барлығын жақсы қарсы аламыз. Бірақ та мына жерде түсінбегеніміз біздің сенікінде и оныкінде. Иә, екеуің кездестіңдер, бірақ та келістік деп айтып тұр. Ол саған ғашық болдым деп айтып тұр. Ата-анасымен таныстырып тұр. Бірақ қандай хайп болсын, жиіркенішті хайп болса да, кешіріңдерші, ата-ананы араластырмайтын еді ешкім. Сосын бізде екі жұма алдын, е? Екі жұма алдын или он күн бұрын бізде общий чат бар ғой, қатысушылардың барлығы. Сол жерде бізге Сара туралы ақпарат келді. Сол кезде қатысушылар айтты, шығарсай Шахап, шығарсай деген кезде Шахап жоқ, кеткен адам кетті, мен оны қазбаламай, ну, айтты солай, типа. Сосын, мен мына жерде Сара саған айтқым келеді, сен айтып тұрсың, қайда сенің махаббатың деп, сонда ол сенің артыңнан кету керек пе? Өзің сен оны, сен оны, қазір жаным тыңдап алшы, жаным қазір айтасың, сен оны өзің тастап кеттің мына жерде. Ұсыныс жасады, үйленуге дейін бардыңдар, мен сендер түсінбеймін, кімнің шын махаббат іздеп отырғанын, кімнің хайп іздеп отырғанын. Сендер сияқтылар біздің атымызға кір келтіреді, сосын бізге ешкім сенбейді, Бауыржан мырза. Дұрыс, сөзің жаны бар, түсінемін. Бірақ тастады, себебі
Шахап ұйымдастырған сценарий бойынша солай болу керек болған шығар. Иә, жарайды, осылай болу керек шығар. Бірақ та біздің көрермендер түсінбей қалуы мүмкін. Біздің осы қалауым лайв сіздер жүргізіп жатырған Бауыржан Мырза, Аша ханым, сіздер жүргізіп жатырған, біздер отырған жерге біздің қалауымға нұқсан келеді. Осындай адамдар, хайп іздеп жүрген адамдар үшін өтірікті басынан сразу айтыңдар. Ақты ақ деп, қараны қара деп. А, жаңеше, бір ескерту жасасам бола ма? Айта, айта. Шағап сары сіздердің тақырыптарын жабылған жоқ. Әлде де сөйлесетін боламыз. Бірақ дегенмен де жаңа қатысушылардың құлағына 2 килограммдық алтын сырғадан тағып алыңыздар. Міне, егер қалауымда не болады? Үйленіп, махаббат болуға болады. Қуанышты боламыз. Не болмайды? Өтірік махаббат пен өтірік сценарий болмайды. Ең соңғы ескерту болсын бүкіл қатысушыларға. Егер де кімде кім дәл осылай сыртта сценарий құрып, маған кел, былай жасамыз, бүйтеміз деген болсаңыздар. Жоқ, үміткерің жоқ болса шақыр. 4 сағаттық бағдарлама бар. Бауыржан Мырза, Аша ханым, тоқтаңыздаршы, айтайын. Маған үміткер керек. Анкета толтырыңыздар, келіңіздер, айтыңыздар. Бірақ Инстаграмға әр қызға привет деп, оны көріп алып, оны сүретін қарап, оны күтіп алып, чай ішіп, әңгіме айтып керегіне. Шынайы болыңдар, тек шындықты айтыңдар. Сендер шынайы болсаңдар, шынайылықты айтып жүріп, шынайы болып жатқандар қазір үйленіп бақытты болып жатыр. Будь попроще, люди сами подтянутся. Мне рад с вами кетсим, джарейте, ну враг. Бауыржан сөзіне толықтай келсем, және де құрметті қатысушылар. Дәл осындай жағдай шахаптікіндей болсын. Біздің бағдарламадан тыс ұйымдастырып істеп жүрген дүниелеріңіз болса, дәл сол күні жобамен қоштасады. Келістік па? Келісілген сияқты болып отырмыз. Шахап, саған айтарым, бұл жолы көз жұмайық. Сара келді. Барлығын уақыт көрсетеді. Кімнің не істегенін, қалай әрекет жасағанын, кім не айтқанын, барлығын уақыт көрсетеді.